Сәлеметсіздер ме? Әрекетке берекет каналының сүйікті оқырмандары, қош келдіңдер менің каналыма. Мен бүгін сіздерге балапандарға арналған бесік, яғни брудер туралы айтпақпын. Балапандар инкубатордан шыққаннан бастап 3 аптаға дейін осы брудерді сақталуы керек. Мына брудердің іші, қабырғаларындағы тесіктер ауаның тазарып тұру үшін қажет. Мына ниппельный поилка болады. Осы арқылы балапандар су ішеді және балапандардың бойы өскен сайын көтеріле береді жоғары қарай. Жоғарыда емкість бар, сол жерден су келіп тұрады. Брудердің ұзындығы 1,5, ені 70, биіктігі 60 см. Мынау брудерді жылытатын термокабель. Бұл тоққа қосылған, осы арқылы жылытылады. Ал мынау термодатчик. Бұл брудердің ішіндегі температураны көрсетеді. Бұл термодатчик терморегуляторға қосылған. Бұл өзі температураны реттеп тұрады. Ал мынау осы жарық, балапандарға жарық 24 сағат бойы керек. Ал балапандардың нәжісі мына клетка арқылы астындағы тартпаға түседі. Сол тартпаны тартып, тазартып тұрамыз біз. Ал жем салғышына келетін болсақ, жемді бер жағынан саламыз, олар ар жағынан өздері шоқып жеп тұрады. Міне, осындай артықшылықтар бар. Іші өте жылы болады. Балапандар қалай брудерге келеді? 34-35 градус жылы болу керек осының ішінде. Сосын күн өткен сайын температураны түсіре береміз. Не үшін бесікке балаймыз? Себебі іші жылы, балапандардың өмір сүру үшін өте ыңғайлы жағдай жасалған. Бұл құрылғылардың барлық базарда бар. Өздеріңіз сатып алып, тап осындай қылып жасап алуға болады. Біз мына брудерді сатып алдық, және де өзіміз қалған жиһаз материалдарынан өзіміз осындай құрылғыларды қойып, және де жасап қойдық. Брудер балапандар үшін өте маңызды. Себебі балапандар кішкентай кезінде тоңуға, ыстықтауға болмайды. Достар, қазақша контенттің дамуына үлес қосып, менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Осы брудердегі 3 апта балапандардың дені сау болып өсуіне, одан жақсы салмақ қосқан еті дәмді тауық алуыңызға септігін тигізеді. Ал бұл болса кәсібіңіздің де алға жүруіне үлес қосады. Алда бұдан да пайдалы видеолар болады.